ренжімеңіз халықты айтты деп, бірақ қырық жыл бойына біз мұнайдың үстінде тұрғанда бір теңге сұрамағанда ендігі төрт жүз мың квадрат метрін есептеп бәрімізге қолма қолға ақша беріңіз. Мен не істеймін ол ақшаны? Үстіме жамылып жатамын ба, үй саламын ба, салмай ұшып кетемін ба космосқа? Ол менің проблемам, ол сіздің проблемаңыз. Айқын мырза, сіз менің алты баламен мәжен үйден шыққан кісі болсыз ба? Мен шықтамын үшеуменен жақын жерде. Мен президентке қазір жолдау жолдаймын үшеуменен. Қалай мен екі айдан бері жүрмін ғой. Мен уже білесіз ба, поликлиникаға барып тексеріңіз, күніне 2000 үшеуге укол алып отырмын. Мен мына жерге келіп шықтамын қазір болды. 400-ден бақты. Қайтар комиссия шығады дейді. Қарағанда келіп қарап кетті, мен не істеп алайын? 400-ден деп 400-ден. Мен өзім темір вагонның үстінде жатырмын. Бір ішкен біреу келіп айтқан жоқ, ей, неғып жатсың деп. Үлкен мәрде сармауыш деген бар, айтты, сатурнтер жұмыс жасап жатыр, бірақ үлгеріп жатқан жоқ деп. Мародерство басталып кетті орыс тілінде айтқанда, ұрлық басталып кетті мародерство. Көрдіңіз ба? Сол себепті темір вагонның үстінде жаттым. Үш күн болды, жаңбыр жауғасын, жата алмай жүрмін, шынын айтқанда. Бірақ та конституция жазылған, билік деген кім? Ол халық деген. Халық деген не? Азаптанмау керек деген. Дұрыс па? Халық ерлердің өмір сүруі. Айта сатырмы, сіз халықты ашындырмаңыз бірінші. Экологиялық аймақ, бәрі ауру, бәрі инсульт, бәрі мүгедек, бәрі ДЦП алдағын тұңылатқан. Оны халық сұрап жатқан жоқ сенен ол ақшаны. Ол ақшаны сұрап жатқан жоқ. Сондықтан да мына үш мың үйге қалауын жасаңыз. Метр квадратына 400. Халықтың көз жасына келмеңіз. Халық сақшылап отыр, өтініш сізден, өтініш. Сендер қолға берілсін деген әңгіме талап еттіңдер ғой. Сендердің талаптарыңды орындап тұр, 240 мың деген идеальный сома. Шай жақсы дейсіз. Сіз өзіңіздің талаптарыңызды айттыңыз, естідім 400 мың дегенді, естідім, етіп, ел жобаңыз төп. Бұл заңға сәйкес, заңға сәйкес жүрек, заңға сәйкес жаңа қайтты қой, бағалаудың қорытысы шығарда, оның орташа бағасын сіздерге айтты, сол бойынша үйдің бағасы шығады. Ол келтірілген шығынның бағасы сондай болады. Ол жерде ешкім аспанға қарап, айға қарап 400, 500, 300 деп айтпайды. Мына тұрғындар, болашақ аудан тұрғындар. Мына болашақ аудан деген бар, бізге көңіл бөлінбей қатып. Облыс әкімі, халық сізге үндеуін өзінің жақтайын жеткізді. Халықты ондай алмайсыздар ма? Халықты үнін жеткіздіре алмайсыздар ма? Онда бізге мына жерге Қасым Жомарт болып келгенін Тоқаевты осы жерге алып келіңіз. Әлдеріңіз келмесе, онда президент шақырайық.